Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Скарлетт. Бүгін біз Гохаға футболшылардың аттарын айтатын боламын. И ол таңдап, бір футболшыны финалға шығаратын болады. Және де футболистерден Мессиді таңдаса, білмеймін енді, достар. Және де финалға шыққан футболшыны өзіне жіберем. И ол өзінің таңдаған футболистіне, короче, түрін көреді да, реакция айтады маған WhatsApp'тан жіберіп. Ал сендерден лайк, коммент, каналыма тіркелуді сұраймын. Қазірден каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кет өзіңнің ойыңды. Қандай видео түсірейік тағы да? Бұл видео қызық болды ма, қызық болмады ма деген сияқты. Ал енді қазірде арнаға тіркеліңдер енді. Не қарап отырсыңдар, жігіттер? Давай, тіркеліңдер ал. Ал ендеше видеоға кеттік. Окей, короче, мен саған қазір футболистердің аттарын қоям. Короче, сен таңдайсың. Сосын, короче, финалға шыққан футболисті мен саған WhatsApp'ыңа жіберемін, сен реакцияңды білдіресің. Давай, келісесің ба? Давай, алдымен оған деген андай бір катка ойнап алайық, топ бір алып келейік бірінші, сосын қоя бересің сұрағыңды. Болды, болды, давай, давай. Короче, бір катка ойнап, топ бір алу керек дейсің ғой, содан кейін айтамын дейсің ғой, иә? Кеттік онда. Че там, қаяққа түсеміз? Ой, түсіп қойыпсың ғой. Қаяққа түсеміз деп жатқанда. Ранчо, ранчо. Е, топ бір ала аламыз да, ала алмаймыз, айтшы. Өзің таңғаласың, айтшы. Сен маған сенсең, мен просто аласың ғой. Ой. Деп қоясың жаңа. Короче, әйтеуір Месси таңдап жүрмесем болды қазір. Әдейі таңдаймын ба? Не, бір адам. Мен давай. Бір адам минус. Өлтірдім. Екі адам өлтіргенсің, короче. Ұялмайсың, иә, маған бір адам беремін деп. Факка, факка, ми. Тықын, тықын деген не ол? Тықын, тықын, баспен, тықын, тықын. Қанатасың ба, не? Қанатаның сестренкасысың ба, не? Кімнің? Қанатаның. Иә. Қойшы. Серьезно ма? А? М? Сондайсың ба, не? Ау. Қанатамен араласасың ба, не? Иә, ол деген мен деген, ойбай. Менің атам ғой деші. Ол деген, не деп айтсам болады екен, менің фанатым ғой деп қоясың жаңа. Қой, ей! Үш адам болды ма, не, сенде уже? Төрт адам болды. Вроде саған маған что қайда деп қойсаң жаңа, а? Не, а? А, болды. Сені мененен көңілім толмай. Басқа жандар. Мені ойлай, басқа жандарға көңілің толмай. Табылмадым ба сені дұрыс қолдайды? Сенің еркелігіңе мүлде тоймайды. Саған тілдесім жолдайды. Түнгі қаланы аралап тыңдай әндерді қосып, алдына тосып тұрғаныңда, ұшақтан түсіп, құшақтап түсіп, іссапар болсын, бәрібір, бәрібір. Ұшақтан түсіп, құшақтап қысып, іссапар болсын, бәрібір, бәрібір. If you're my voice to reading back. If you're my voice to keep it wise to. If you're my voice to reading back. If you're my voice to keep it wise to. If you're my voice to reading back. If you're my voice to keep it wise to. If you're my voice to reading back. If you're my voice to keep it wise to. И как ты меня влюбила, что голову мне скружила. И время летит так быстро, что забыл я то. И от выстрела мне не отбиться. Пронзила меня взглядом тигрица. снится. Твой голос кумарит по полной. Ты мой кайф для меня, ты мой космос. Твои губы со вкусом клубники. Меня манили, манили, манили. Адам. Адам. Өзің өлтірейінші. Үй. 2 кило деп қояды, знаешь. Адам еще қарай баршы, әне қызылда. А, баре бой. А, не, Адам. Это что ты? Давай, кеттік, go. Отсай, айдасай. Ойбай, ай. Ой, сен не істеп жатсың? Айдасай дұрыстап. Машина айдау білмейсің ба, не? А? Бұл өмір, бұл өмірде кім келіп, кім кетпейді. Оқу. Сен ше? Ішпеш па? Ох, бля, не түсті ол? Сол айдашы, давай. Айдашы. О, ұрлап кете салдым ғой менің кеуімді. Оңбаған. Ұрлаған дейді, мен алып тұрдым негізі. Давай, давай, қойшы енді, айдасай. Тіпі, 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 тіпі. Болады, қума. Мен басып кетсем ба деп едім ғой мен деген. А? Ана басып кетсем ба деп едім ғой мен. Бата алмайсың Ана оны. атады. Шекер. Алты. Сенде ше? Болды. Не болды, мен бағана атқызып тастаған адам ғой. Соны атып жатыр. Қазір сен айтқан сөзіңде тұрасың ба, көрейік. Топ бір алып беремін деп айттың ғой сен де басында, катка бастамай тұрып. Ала аламыз да, алмаймыз да? Алып беремін. Алып беремін ғой, сен просто мен киллдарымды алып қойма да. Сен кетіп қалмасаң менен, мен өліп қалсам, сен ала алмай қаласың. Сен өлтіріп жатрсың ғой тастады. Сөйтсе анада өліп қалған, 20 килл жасап деген топ бір алып бердім ғой. 3000 монета бар. 2200. Че-то. Жүр, саған ана монетамен мороженое алып берейін деп. Донер еще что-то. Донер. Екі донер дейсің ғой, иә? Бір коласымен. Мен просто стаканчик алып беремін ба дедім, тек 100 теңгесіне ше. Өйтіп не істегім келіп тұр. Правда, ба, не? Ойнамайды. Потом күшті дейсің ғой жаңағы. Жоқ, мен өлді, өлейін деп тұрған сияқтымын берсем. Бұйырса. Ё-моё! Өлмейсің, өлмейсің. Мен барда өлмейсің. Давай, құтқаршы мені, а то мен өлемін қазір. Ой, хорош. Гоха! Из меня неплохо деп қоямын. Плохо десейші, давай, кеттік. Давай, қазір сұрақтарға жауап беріп таста енді. Кім? Гоха, делай. Қалай еді? Делай ма, қалай еді? Давай, красиво. Жоқ, олай да бар ғой. Андай орындады деген сияқты, айтқанын орындады деген орысша қалай айтады? Ал енді, достар, топ бірді смело алып кеттік Гохамен. Енді Гохаға футболшы жайлы сұрақтарды қоямын, ол жауап беру керек. Осы кезден бастап комментарий жазып кетіңдер, достар, кім футболшы финалға шығады деп ойлайсыңдар? Кім деп ойлайсыңдар, айтыңдаршы. Че там, Гокей, дайынсың ба сұрақтарға? Ал, короче, бірінші, короче, Мбаппе ма или Холланд па? Мбаппе. Винисиус па или Родриго? Родриго. Криштиану или Холланд? Криштиану. Еді. Тоқта, тоқта, қазір не бар тағы? Гризман ба или Неймар ма? Неймар. Қайсысы? Гризман или Ди Брюйне? А? Гризман или Ди Брюйне? Гризман. А, Холланд па или Месси ма? Месси. Месси или Винисиус Джуниор? Месси. Рональдо или Гризман? Рональдо. Гризман или Винисиус? Винисиус. Винисиус. Винисиус жеңіл бір рет, жеңіл бір рет ұтты, иә. Так, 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 так. Так, қандай? Неймар или Месси? Атам қазақ. Айтсай. Неймар. Точка, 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 точка. Неймар или Месси? Месси. Месси. М. Фу. Неймар или Криштиану? Атам қазақ болдым даже. Айтсай. Криштиану. Сон Хэ Мин ба или Холланд па? А? Сон Хэ Мин или Холланд? Холланд. Тоқта, енді дәңгәлінісі осы екеуі дұрыс финалға шығады, короче. Холланд или Холланд уже жеңіліссіз келатыр. Жеңіліссіз келатыр дегенде білмеймін, тоқта. Месси, Роналдо екеуі жеңіліссіз. Сосын не еді? Холланд жеңіліссіз келатыр ма? Екеуін сен Холланд дедің ба жаңа? Білмеймін, есімде жоқ. Так, менің ойымша сондай. Короче, Холланд па или Роналдо ма? Роналдо. Холланд па или Месси ма? Месси. Екеуін де, короче, финалға шығып тұр ғой почти Роналдо мен Месси ше. Так, енді осы финальный сұрақ. Финальный сұрақ. Финальный ба? Финальный. Похуй. Финал. Финал, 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 финал ғой, короче. Так, финалда Криштиану Роналдо или Анкара Месси, Лео Месси? Месси десем, сен мені ше бүйтіп ана ұлып кететін сияқты болып тұрсың ба? Месси ма? Екеуміз де құдай қазір қырылып қалайын деп тұрмыз ба деп қоямын да. Роналдо ғой. Роналдо. Сүй деп қойсай. Сүй демеймін. Айт. Демеймін. Десейші. Күле бер. Бош, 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 бош. Суй. Дұрыстап. Болды, қош. Дұрыстап. Ой, ой, ой. Para vosotros. Мынау бұл, короче, бұл видеода не бұл, тоқта, айтайын, бұл видеода Криштиану Роналдо жеңіске жетті. Енді Криштианудың фанаттары болса, осы видеоға коммент жазып, лайк басып және де не істеу керек? Сосын кім қырады? Ойбай! Не істеу керек, айтшы? Болжайшы маған, не істеу керек? Жоқ, саған емес, маған тіркелу керек. Әрине. Ой, айтамын саған. Әрине, маған тіркелу керек. Келесі видео тез шыққанын қаласаңдар, коммент, лайк, подписка толтырып тастайық, жігіттер. О да болмайды. Маған күледі мынау. Тіркеліңдер, жігіттер, давайте, аманшылықта бәрі. Короче, жігіттер, давайте, ей, давай. Сендермен болған Скарлетт Давай, давай. және де Гоки деген қыз. Гоки, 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 Гоки емес. Давайте, жігіттер, қыздар, аманшылықта. Тіркеліп кетіңдер енді.